Үш. Сәлем, достар! Не істеп жатсыңдар? Ойнап, ойнап. Қайда келдің, Айша? Ауылға. Таныстырсай, кім бұлар? Мынау Алина, мынау Рамазан. Сіңілің мен ағаң ба? Иә. Сен ше, кімсің? Айша. Мынау апаның гүлдері. Күшті екен, иә? Иә. Не бар тағы? Ой. Жүріңдер. Не ойнап жатсыңдар? Jingle bells, jingle bells, Айша. Jingle all the way. Oh, what fun it is Не to ойнап ride in a one-horse open sleigh. Santa Claus is coming to town. Аяқта өрік. Кәні, Өрік. Аяқта. жүріңдер. Иттің қасында анау. Аюдың. Ит бар ма, не, сендерде? Иә. Тәу болып кетті. Байлаулы тұр ма? Иә. Ай, ай. Иә. Міне. Бұл не? Өрік пісетін, өрік пісетін. Бір бәле алып жеп едік қой. Не ол? Білмеймін. Білмеймін. Аяқта. Бірдеме. Мына армұт піседі. Ол кезде кішкентай едіңсіңдер, иә? Иә. Түт қой, түт тал ғой, түт жедіңдер ғой. Иә. Бұл кезде көп алдық. Ой, Ойын ойнаймыз, иә? Мен сендерге бір әріп айтам, сол әріптен адам атын айту керексіңдер. А. Адан келетін адам атын айт. Айша. Басқа ат айт. Адан келетін қандай адам атын білесің? Амина. Амина. Рамазан айтып. Енді, Амина, сен айт. Қандай адам атын білесің? Рамазан. Рамазан Р ғой ол. Адан келетін. Сен, мамаң аты кім? Айгерім. Ерім. Так, енді енді басқа әріп айтам. Б-дан келетін адам атын айтыңдар. Б-дан келетін адам аты. И. Б. Б. Б-дан келетін адам атын білмейсіңдер ма? Онда Р-дан келетін айтыңдар. Теңіз. Т ғой ол. Т айтсын енді. Мейлі, Т-дан келетін адам аты. Теңіз. Талғат де. Талғат де. Талғат. Талғат. Т-дан келетін тағы қандай ат бар? Таңшолпан де. Таңшолпан. Қараңдар, құстар не істеп жатыр? Білмеймін, талға қонды ғой. Талға қонды. Иә. Үйлері бар ма, не? Иә. Магазинге кетіп. Иә, жоқ, тауда қонады ғой. Иә. Тал. Тауда. Бұл қанашы. Шаман апаның. Шаман апаның үйінде тұрады. Ей, сосын бұл. Оның үйі бар мына жақта. Крышада. Крышада. Мына жақта армұт пісіп. Ей, бұлардың қан ашқан кезде жапырақ жейді. Иә, мына жақта жем жейді, жем. Жем. Иә, жем жейді. Енді бір аяқпен кім ең ұзақ тұра алады? Бір, екі, үш. Бір аяқпен тұру керек. Бір аяғын көтеріп тұр. Құламай тұру керек. Ана великтен ұстамасай. Амина құлап қалды. Рамазан мен Айша қалды. Айша құлады, Рамазан ұтты. Молодец. Кезде бірдеме бақ болған. Мотор салды ма? Иә. Құтты болсын. Көрдім. Кімнің үйі? Японияға барғанбыз ойнауға. Үйде манты пісіріп жатыр екен. Манты жейсіңдер ма? Ұнамай ма, не? Неге? Күшті емес па? Айша, саған ше, ұнай ма? Мам. Би билеу керек. Аяғым ба? Айша, сен бірінші биле. Любой бір би. Жаңбыр жауып жатыр. Бір, екі, үш, давай. Ай, үйге барып билейміз ба? А? Енді Рамазан, болыңдар, жаңбыр құяды қазір. Давай, Рамазан, биле, тез. Ей, пока десеңдерші. Ал, далада жаңбыр жауып кетті, үйде ары қарай түсіреміз дейді. Не түсіресіңдер үйде? Ойын. Ойнау. Ойын. Не ойнайсыңдар? Жарыс. Жарыс? Жүгіретін. Жоқ. Мен үйге камали ойнағым келіп тұр. Ондай ойнай аласыңдар ма? Бәрі. Я ТикТоктан көрген. ТикТоктан. Ей, ай, жүгірмейсің. Болмайды ғой. Ал. Өлең айтпайсың ба? Айна қандады. Атса енді. Ойна шықты. Сонда Рамазан жеңді ма? Я. Ойбай, ай. Рамазан әлі қатып тұр ғой. Ана, сен келмейсің. Мен келемін. Боп. Енді Рамазан. Рамазан жеңді. Ей, енді. Ана өлеңін айтсаңдаршы. Айбарыс та ұтып бара жатыр. Сендермен жүгіремін дейді. Ойбай. Айбар сондай ма? Давай, Амина, арт қара. Үшеуі жүгіреді, ал. Ал. Айбар. Бұл тұрады, қара, бүйтіп тұратын болған айбар. Тұра. Ұрысы қара. Мынаны ұрды, мына. Қорқып қалады қазір мына. Қара, бір қолын жиі қояды, екінші қолын жиі қояды. Байбын бүйтіп мына арқасын көтеріп мен бүйтетін болған. Ал, достар, каналға тіркеліңдер, комментарий жазыңдар.